Хан даласы. Созақ даласын тек тарихтың табан ізі қалған жер емес, руханияттың ордасы деуге де болады. Себебі теріскейде тарихи орындар мен киелі жерлер өте көп. Осы ізімге енген киелі орындардың бірі мазарына мыңдаған адамдар ағылатын Баба Түкті Шашта Әзиз кесенесі. Құрсақ көтере алмай, балаға зар болып жүргендер осы кесенеде тағзым етіп, Алла тілегін қабыл еткен жайттар да аз емес. Қасиетті мекеннің тарихы неде? Оның ел біле бермейтін тағы қандай тылсым қасиеттері бар. Баба Түкті Шашта Әзиз сағанасы Қаратаудың теріскей бетінде Жамбыл облысы мен Түркістан облысы шектесетін тұста орналасқан. Атақты көсегенің көк жоны өтетін Үшбас өзенінің аңғары қолайтын алқапта Құмкент жеріндегі қысы жазы буы бұрқырап жататын Жолабұлақ қайнарының жағасында тұр. Сағананы едіге батыр тұрғызған деген сөз бар. Бұл шамамен 1400 жылдар болса керек. Едіге әр жорыққа аттанар алдында Жолабұлақтың суын ішіп, Баба Түкті Шашта Әзиз әулиенің әруағына сыйынады екен. Ел арасында тағы бір ескі аңыздарда Қаратау бөктерін жайлаған Құмар атаның шалғыс ұлы болып айтылатын бабаға Байбөрі бек алғаш рет белгі күмбез тұрғызған делінеді. Кесене бірнеше рет салынады. Ғасырдан ғасырға аңыздарға арқау болған Баба Түкті Шашта Әзиз кесенесі жаңа үлгіде бой көтеріп, бұл күндері еліміздің түкпір-түкпірінен дертіне дауа, жанына саулық, көңіліне медеу тілеп, ағылған жандардың тәубе ететін зиярат орнына айналған. Жалпы Баба Түкті Шашта Әзиз кесенесі бағзы заманнан бері жұртшылық табынып, жауға шапқанда ұрандататын киелі орын болған. Тіпті Қажымұханның өзі әрбір күш додасына аттанбас бұрын осы орынға келіп, Баба Түкті Шашта Әзиздің рухы қолдай көрі деп сыйынған екен. Бокстан олимпиада чемпионы Бақтияр Артаев әлем алдында ел намысын қорғау үшін жолға шықпас бұрын осы кесене басына келіп дұға етіп кеткен. Демек, бұл ниеттеніп келушілерге жігері беретін орындардың бірі болып отыр. Осы ретте айта кетейік, кесене басына күніне 100-ден астам ниет етіп келуші зиярат етіп кетеді. Басым көпшілігі қазақстандықтар болғанымен, көршілес Қырғызстан мен Ресейден де келушілер саны аз емес. Тіпті сонау Англиядан да арнайы ат басын бұратындар да бар. Аңыздар не дейді? Баба Түкті Шашта Әзиз әулие қазақ ауыз әдебиетінде жиі кездесетін бейне. Баба Түкті Шашта Әзиз есімінің түркі тілдес халықтарының арасында кеңінен таралуына негіз қалаған Алпамыс батыр, Қобыланды батыр, Шора батыр жырлары болып саналады.